Ассаламу алейкум, достар. Қазақша каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Мұрат. Осы мен ағашымды құшақтап базар жаққа бара жатым. Бүгін 17 мамыр сағат 1 болды. Мен қазір 1-2 машинаның майын ауыстыру керек еді, соған базарға бара жатырмын. Дәл сондай сеттің, бірінші сеттің екінші май ауыстыратын уақыты келді. Қазір барып салыстырамыз. Кешегі білдіңіздер, қателеспесем литровый май қойды. Total кварц 9000 деген, литрі 5500 теңгеден. Енді мен қазір сол майды сұрап көрем, болмаса Shell Ultra ма, сондай май бар, 530. Соны құямыз. Соны алам, фильтрларды салыстырамыз. Білесіздер, масляный фильтр 4000 теңгеде. Одан кейін воздушный 8500, орнатып беру 1000 теңге. Ал май ауыстыру 6000 еді. Соның барлығын қазір көреміз. Аламыз, 1-2 машина алуымыз керек. Мен біреуін ғана салыстырамын, себебі дәл сол машина 1 майда замена болған, қазір 2-сі. Одан кейін бүгін маған 2 сағат бұрын Киядан звондады. Көріп шықтық сіздің неңізді, жалобаңызды дейді. Енді десем, соны барлығын қарап, үйреніп, біліп шыққаннан кейін сізге қайта қоңырау шаламыз деді. Мейлі онда деп сол күйі өшірді. Енді үйреніп жатқан шығар, білмеймін нені үйреніп жатқан. Оған дейін біз мынау майдың ақшасының разницасын салыстырамыз. Бұл жақта қанша тұрады, автосалонда қанша тұрады. Ал кеттік. Бізге өкінішке орай мынандай аяқ сынып қалған. Жаңа Киада жүрміз. Бұл да кия айтпақшы. Солай, қазір көрсетем. Ауылға барған кезде бізде аяқ асты қоңырауы шалып, Шымкентке ауылға барып, содан кейін кешкісін футбол ойнаймын деп аяғымыз сындырып алдық. Жақсы болғанға дейін біраз үйде жатау керек. Базарға бара жатырмыз. Базардан қарап алып көріміз. Енді базарда оригинал май болмай қалуы мүмкін, соның барлығын сұраймыз қазір. Қау келім. Shell Ultra 530, 3 фильтр. Kix 530, е? 530. 530, 2 фильтр. Достар, мен базарға барып, май алып келдім, майдың бағаларын білдім, фильтрдің бағаларын білдім. Қазір сіздерге салыстырмалы түрде барлығын көрсететін болам. Оған дейін мына видеоны қараңыздар, мен автосалонда видеоға түсіріп алғам. Ал, қалай айтсам болады, бірінші, екінші, үшінші тоғлар. Бірінші тоғ 66500, екінші тоғ 66500, үшінші тоғ 77000. Енді қараңыздар, мен әлі бірінші тоға барған жоқпын. Бұл өзімнің қалауымен барып ауыстырған нем. Егер 15000-ға баратын болсам, 15000-ға 66500 болады екен. Оның ішінен екі ретін білмейміз әлі. Мен мынау қағазды алып алғам, қазір көрсетем. И осының үстіне жазып шығамын. Базарда қанша, бұл жерде қанша. Көрейік. Мінекі мұн жерде май ауыстыру. Примерно жарты сағаттан кішкене көбірек 6000 алған. Мұн жерде профилактический осмотр. Мен жалып жасадым, сол үшін профилактический осмотр жасаймыз деді. Сол үшін 10000 болады. Оның ішінде барлығы кіреді. Анау мынау деп, вообще 16000 теңге. Төленбейтін ақша негізі мынау. Өз ойымда. Одан кейінгісі мынау май. Литрі 5500 теңге, 3-8, 20900 теңге. Одан кейін фильтрлі бағана, масляный фильтр 4000 теңге. И бұл жерде мен алмағам, негізі воздушный фильтр 8500 теңге, оны ауыстыру 1000 теңге. Бұл жерде мен салонный фильтрді көрген жоқпын. Маған керек жоқ деп басында айта салған, негізі көріп алу керек еді, қанша шығады, қанша теңгеге ауыстырады, соң барлығын көру керек еді. Енді қараңыздар, бұл жерде Total Quartz 9530 деген май,
литр 5500-ден, канистра 4 литр болады, сонда 22000 теңге екен автосалонда. Қателеспесем, бұлар разливной. Үлкен бочка, 200 литрлік бочкадан құйып береді. Егер қателеспесем, білмеймін. Одан кейін базарда екі жерден сұрадым. Бір жерде 15000-ға береміз, 5-30 деді, екіншісі 19000-ға береміз деді. Жақсы баға қазір қымбаттады деп айтты. Сонда қараңыздар. 4 литрді мен 19000-ға көрсем, мынадан есептегенде 4-те 4 3000 теңгеге арзан. Ол біріншіден. Екіншіден мен Total Quartz құймай-ақ қойын. Мен Total Quartz құймай-ақ қойын. Мен Shell Ultra-ға үйренгем. Гарийский машинадан барлығына Shell Ultra құям. Қанша десем, сыртына жазып болған бірдеңе баға деп, қаншаға бересің десем, 17000-ға берді маған. Shell Ultra 5-30. Оригинал емес десем, бір QR-ды ашты да, сыртында QR бар екен, соны ашып көрсетті. Егер осы оригинал болатын болса, осы штрих-кодпен Shell ненің майдың өзінің официальный сайтына кіреді деді. Сол кезде оригинал екен біліп аласыз деді. Енді сырты ашылмаған 17000 теңге болды. Мен соны алдым. Енді қараңыздар. Shell Total Quartz-тан әлде қайда жақсымай, өзім ойымша да, себебі ол қымбат. Бұрын барлық машинаға заводта, не дейді, рекомендациямен шыққан май бұрын. Қазір білмеймін не үшін Total Quartz-мен шығып жатыр. Одан кейін фильтр масланы, осы жерлеріне келейік. Мен 3 фильтр алдым, Kia Ceed. Осы машинаға мен 3 фильтр алдым, салонный, воздушный, масланы, сосын май алдым. Ол қанша болды менде? 17000 май, 4 литр. Одан кейін фильтр масляный, оны 1000 теңгеге берді. Бұл жерде 4000 теңге. Енді қараңыздар, екіншісі воздушный және салонный. Екеуі 1500-нан 3000 теңгеге, 3000-ақ теңгеге берді. И сол жерде екі фильтрді өздері ауыстырып берді базарда. Тегін 1000 теңге, 1000 теңгеден 2000 теңге алған жоқ, 3000 теңгеге алдым. Ал ол жақта масляный фильтрдің өзі 4000 теңге. Мен бұл жерде 4000 теңгеге 3 фильтр алып жатырмын, 3 фильтр. Одан кейін өздері ауыстырып берді, замена масла бір. Осы жерге барсаң, бізді айтсаң, тегін ауыстырып береді деп, барды ауыстырып берді. Сонда қараңыздар, 21000 теңгеге Shell Ultra майын алдым 4 литр. Одан кейін 3 фильтр. 4 литр май, 3 фильтр. Сонда 21000 теңге ғана шығып тұр. Ал мен 43000 теңгені екі фильтрсіз майдың өзі, бір масляный фильтр, карп сол майларды шешкен кезде поддондарды жуады екен, сол үшін одан кейін 500 теңге неге майды шешкен кезде былай резбама бірдеңесі бар, соны ауыстырамыз, каждыйында ауыстырып отыру керек деді, 500 теңге сол кетті. Сонда 43000 теңге мұн жерде қайда общий бағасы. Көңіне қалмай, мұн жерде чекте бар, 42800. 42800-ге мен май ауыстырдым, фильтр ауыстырдым, и тексеп бердім аған. Болды, разницасы осы. Енді екінші машинаға май алдым, оған бірінші, бұдан бір алдын ауыстырған кезде салонный фильтр алғам, сол үшін алмай-ақ қойдым. Сонда 1500 теңге воздушный фильтр, 1000 теңге масляный и 11000-ға май. Кикс 5-30 темір ыдысты. Қанша? 11000 и 2500. 13500 теңгеге май алдым. Екінші машинаға. Ол да корейский. Оның пробег почти 100000-ға жақындап қалған. Сол үшін мен кикс қоям. Ал мынау жаңа машиналарға ультра қояйын деп шештім. Осылай, сонда 2 май, 2 машинаға алынған май. 5 фильтр, 2 май, 8 литр. Соның барлығы 34500 теңге болды. Ал бұл жерде бірақ машинаның майы 42800 теңге. Еще бағанағы нелері бар. Мынаны істеңіз, ананы істеңіз. Дроссельный заслонканы көшеде ары барса максимум қымбат дегенде 5000 теңге тазалап береді. Енді карппен. Солай, одан кейін айтпақшы, маған Kia әлі звандаған жоқ.
күтеміз, қашан звондайтын, содан кейін мынау гарантия қағаздарын табамыз, барлығын оқып шығамыз, басқа амал жоқ енді. Одан кейін барып көрсетеміз, не үшін былай, не үшін былай. Сонда дроссельный заслонка не үшін кірмейді. Негізі ол машина тұрайды етіп, мотор жағынан. Енді маған звондаған кезде, я сіздің неңізді көрдік. Көрдік деді, жалобаңыз бар екен, қай жерден көрдіңіздер десем, звондаған екеніз, тағы қай жерден көрдіңіз десем, YouTube-тан көрдік, YouTube-қа видео салған екеніз, жақсы. Енді дегенде, олар айтты, біз соны үйреніп шығамыз, шешім қабылдаймыз, содан кейін сізге сол шешім қабылдағанымызды звондап айтамыз, не шешім қабылдағанымызды деп сөндірген адамдар мінекі әлі жоқ. Тағы күтеміз, тағы оқимыз гарантияларын, не үшін осыншама қымбат деген енді барлығы айтып жатыр. Енді бір кісі бар екен, осы қателеспесем, Хундайдан машина алған, ол кісі барған кезде тексеріп, тексерген кезде айтқан сізде пыльник, наружный или внутренний гранатада пыльник жатылып қалып, сізге заказ беріп қойдық. Деген, я, ол кісі айтқан, я, хорошо, мен бұрынғы видеомда комментариясын қарасаңыздар, сол кісі толық ерінбей жазып шыққан екен, сол үшін айтып жатырмын, осындай жағдай болған екен деп. Хюндайда пыльник заказ бердік, келеді бір аптада, ол кісі жүре берген, ешкім звондамаған, одан кейін жаңбыр, су, енді өтеді ғой машина. Бір-екі өткеннен кейін уже гранатаның дауысы шыққан, содан кейін автосалонға звондап, не болды, неге пыльник әлі келген жоқ десе, сізде пыльник гарантияға кірмейді, сол үшін еш. Бәлкім сізге сол үшін звондамаған шығар, ал одан бұрынғы адам, ол сіздікі гарантияға кіреді, пыльник заказ беріп қойды, қана мынау деп айтқан. Енді ол жерде біз автосалонға кіріп видеоға алайық десек, ешкім алдырмайды. Мен түсінбеймін, не үшін сол осындай косяктары болған үшін алдырмаймын, осы автосалондар түсінбеймін. Одан кейін ол кісінікі жайдан жай кетті гранатасы, әйтпесе солар айтқан кезде, ол кісі айтады, егер солар бұрын айтқан кезде, 3000 теңгеге бір жерден пыльник алып, жақсы пыльник алып, 5000 теңгеге ауыстыра салатын едім, 8000 теңге вообще кететін еді, зато ішінде оригинальный граната қалушы еді. Ал бұл кісі кетіп біткеннен кейін, амал жоқ, дауыс шығып кеткеннен кейін гранатаны ауыстырады, пыльникті ауыстырады, оған жұмыс ақысын береді, әйтеуір біраз ақшаға түскен. Еще өзінің гарантияда, ой, недегі, несемес. Сол сияқты тормозной диск менде гарантияға кірмейді дейді. Не үшін кірмейді, мен түсінбеймін. Ол расходник емес, былай айтқанда. Расходник, я 100 мыңға барған кезде тачит етіп, немесе бірдеңе болатын. Себебі, или мынау жаман колодка қойып қойған кезде, сол жаман дисканы жаман ойып тастайды, сол кезде тачит ететін зат. Ал бұлар маған әлі бірде бір рет ешқай жерге кірмегем, мынау колодка ауыстырмаған, бірінші рет 8,5 мыңда ғана колодка да дискте кетіп қалды. Соны енді күтеміз, білмеймін не үшін екен. Ал достар, мынау каналға және Тарлан паркке тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп жұмыс жасаңыздар, Тарлан парктікі білесіздер 4%, ақша шешу 5 комиссия, любой күн Тарлан парк про. Одан кейін апта сайын 2000 бонустар, өкінішке орай мен ала алмай жатырмын, себебі мен мына менеджерім, машина айдай алмаймын. Сіздер тіркеліңіздер, апта сайын бонусты алыңыздар, досыңызды тіркеңіздер, ол үшін бонус алыңыздар. Тіркелгеннен кейін 2000 бонус алыңыздар, сондай-сондай бонустары бар, барлығын Тарлан парктің несіне кіріп сұрасаңыздар болады, сұрап ұнаса жұмыс жасаңыздар. Ал біз сіздермен келесі видеоларда кездескенше қоштасамыз және Киядан қоңырау шалуын күтеміз. Ал жақсы, сау болыңыздар, рахмет барлықтарыңызға.